Ыбырайым атаның ұрпағы Дәуіт патшаның әулетінен шыққан Иса Мәсіхтің ата тегінің шежіресі бұлай құралған. Ыбырайымнан Исқақ, Исқақтан Жақып, Жақыптан Иахуда мен оның аға інілері. Ал Иахудадан Парес пен Зарах туды. Олардың анасы Тамар болатын. Парестен Хесрон, Хесроннан Рам, Рамнан Аминадаб, Аминадабтан Нагасон, Нагасоннан Салмон, Салмоннан Боғоз тарады. Оның анасы Рахаб болатын. Боғоздан Ғабит туды, оның анасы Рут еді. Ғабиттен Есей, Есейден Дәуіт патша туды. Дәуіттен Сүлеймен туды. Оның анасы Үрияның бұрынғы әйелі болатын. Сүлейменнен Рохабоғам, Рохабоғамнан Абиях, Абияхтан Аса, Асадан Жосапат, Жосапаттан Жорам, Жорамнан Узиях, Узияхтан Жотам, Жотамнан Ахаз, Ахаздан Эзекия, Эзекиядан Манаса, Манасадан Амон, Амоннан Жосия, Жосиядан Ихониях пен оның аға інілері тарады. Бұл Яхуди халқының көпшілігі Бабыл еліне жер аударылмас бұрын болған еді. Бабылға жер аударылғаннан кейін Ихонияхтан Салатиел, Салатиелден Зоробабел, Зоробабелден Абьюд, Абьюдтен Елияким, Елиякимнен Азор, Азордан Садық, Садықтан Әкім, Әкімнен Елиуд, Елиудтен Элазар, Элазардан Маттан, Маттаннан Жақып, Жақыптан Мәриямның күйеуі Жүсіп тарады. Ал Мәриямнан Иса дүниеге келді. Ол Мәсіх Құдай тағайындаған құтқарушы патша деп аталады. Осылай Ыбырайымнан Дәуітке дейін 14 ата. Дәуіттен халықтың Бабыл еліне жер аударылғанына дейін де 14 ата. Жер аударылғаннан Мәсіхке дейін де 14 ата болды. Иса Мәсіхтің дүниеге келуі бұлай болды. Оның анасы Мәриям Жүсіпке айттырылған еді. Ал екеуі әлі де қосылмай тұрғанда киелі рухтың құдіретімен Мәриямның аяғы ауыр екендігі белгілі болды. Болашақ күйеуі Жүсіп әділгісі болғандықтан қалыңдығын ел алдында ұятқа қалдырмау үшін ешкімге білдірмей келісімдерінен бас тартпақ болды. Бірақ ол осыны ойлап жүргенде жаратқан иенің періштесі түсінде аян беріп, Дәуіттің ұрпағы Жүсіп, қалыңдығың Мәриямға үйленуден шошынба, себебі құрсағындағы баласы киелі рухтан.
Мәрия ұл таппақ. Оның атын Иса деп қой. Себебі ол халқын күнәларынан құтқаратын болады, деді. Мұның бәрі жаратқан иенің Ишая пайғамбар арқылы алдын ала айтқанның жүзеге асу үшін солай болды. Ол былай деген: Біліп алыңдар, пәк қыз құрсақ көтеріп ұл туады. Оған Иммануил, яғни Құдай бізбен бірге деген ат қояды. Жүсіп оянып орнынан тұрғаннан кейін, жаратқан иенің періштесінің бұйрығын орындап, Мәриямға үйленді. Ал Мәриям босанып, ұлын тапқанша, Жүсіп онымен жақындасқан жоқ. Нәресте дүниеге келгеннен кейін, оның атын Иса деп